Кешжарык Максат, министр Саринджиповты депутаттар қалай қарсы алды. Кешар Гирина, білім министрі, үкімет сағатынан сең соққан балықтай есенгіреп шықты. Өйткен Аслан Саринджиповтың мәжіліске таратып берген су жаңа 7 миллионға бағаланған оқулығы депутаттардың қолында тұруақ парақ-парақ болып жыртылып қалды. Сападан жұрдай кітапты бір қарап шыққан мәжілісмендер кітаптың мазмұнына одан әрі жағаларын ұстады. Ал білім министрі еш сасқан жоқ. Мәжілісмендердің алдында 2,5 сағат тік тұрып жаңа оқулықтарды қорғаумен болды. Ал одан бөлек министр әлеуметтік желідегі парақшасына жазған қатеге толы сөздерінен кейін қатты сынға ұшырап жатыр. Атасын 100 жасқа емес 100 жылға толды деп жазып жүрген шенеунік бұл қателік үшін кімді жауапқа тартпақ? Бұл сауалдарды әріптесім Гүлбан Ойнатқызы министрдің өзіне қойып көрген еді. Әлеуметтік желедегі парақшасында қазақ тілінде жазған 8 сөзден 3 ірі қате жіберіп, яғни ауылдағы атам 100 жылға толды деген сөйлем үшін әлеуметтің сынына қалған білдей білім министрі бүгін үкімет сағатына тастай дайындықпен келгендей. Министрлік 70 миллион теңге жұмсап, су жаңа оқулықтардың баламасын да шығарып, мәжіліске таныстыруға келіпті. Алайда 5-ші сыныпқа арналған қазақ тілі пәнінің мына оқулығы оқушылар түгілі бір қарап шықпақ болған депутаттардың қолында жатып-ақ парақ-парақ болып жыртылып қалды. Ең болмаса қай баспадан шыққаны да көрсетілмеген, бірақ 7 миллионға басылып шыққан су жаңа кітапты депутаттар Саринджиповтың өзіне қайтарып берді. Я вам передаю этот учебник, вот, да, пусть он вам напомнит, вы разберитесь тогда, кто вообще его делал, кто печатал и вообще вот почему он распадается. Ал оқушылар әлі оқып үлгермеген оқулықты оқып шыққан депутаттар мазмұны да масқара деп шулады. Қанша министр уәде беріп, қанша марет қайта басылып шықса да кітаптардағы өрескел қателіктер әлі өріп жүр. Мәжілісмендер министрден сауал екені, не жұмбақ екені түсініксіз сөйлемдерді оқушы түгілі біз шеше алмай қалдық деп шулады. Туған жердің күні де ыстық, түні де ыстық дейді. Бұл жұмбақ па, мәтел ме, әлде не? Маған жаңа қаһарман, халық қаһарманы әріптесім сұрақ қояды осы жұмбақты маған. Айтып берші дейді. Иә, әлі шешіп берген жоқпын. Әже қалай ұялмайсыз дейді. Біз бірінші сыныптың баласын, әжесін ұялмай, не деген масқара мынау, не деген ұят енді, енді білмеймін. Алайда Саринджипов мәжілісмендер қанша сауал қойса да сасқан жоқ. Керісінше сын айтқан депутаттарға алғысын жаудырып, ескертулеріңізді ескереміз деді. Айтуынша оқулықтардың барлығы арзан болғандықтан Қытайда басылып шығады екен. Ал біздің баспалар бір кітапқа қанша қаржы жұмсайды деген сауалға министр жауап таппай қиналды. Тіпті олардың бұл жеке бизнесі деген Саринджипов мектеп оқулықтарын басудан мемлекетті бүлдем алып тастау керек деді. Министр мемлекет жақсы менеджер емес деді. Что в случае госмонополии учебник будет еще хуже, чем сейчас. Мы считаем так. Потому что государство хуже менеджер, чем частный сектор. Алайда депутаттардың Саринджиповтың жауаптарына көңілдері толмады. Бір оқулыққа қанша ақша кететінін білмейтін, сапасына баспана айыптап, ішіндегі қатені авторға жабасылатын білім министрлігінің қажеті қанша деп шулады. Ал 2,5 сағат бойы мәжілісте депутаттардың қарсы жауған сауалдарынан әрең сылып шыққан Саринджиповке тілшілер алдында Фейсбук парақшасындағы қателері үшін ақталуға тура келді. Алайда министр мырза қате сөйлемді жазған мен емес деп қарамағындағыларға аудара салды. Алайда өзін әлеумет алдында осынша ұятқа қалдырған ана тілге шорқақ сауатсыз көмекшілерімді жауапқа тартпаймын деп отыр. Гүлбан Ойнатқызы, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.